Цифрлық дәуірден оң сиқыр күтеміз ау, дегенмен бұл кезеңінде қауіпсіз болмайтыны қазірден анық. Ақылды технологиялардың кері әсерінің кесірінен арамызда жүрген арам пиғылдылар анонимді қылмыскерге айналады. Өткен жылы кибер шабуыл салдарынан әлемдік экономика 600 миллиард доллар қаржыдан қағылыпты. Бұл жаһандық жалпы өнімнің 0,8%. Негізінен зияткерлік меншік және әскери техникаға қатысты құпия мәліметтер ұрланған. Жалпы киберкеңістікте ең көп жасалатын қылмыстар жеке адам басына қатысты ақпараттар мен банк реквизиттеріне қол сұғу. Айта кетерлік жайт, жақында кибер шабуылдың жаңа рекорды жасалды. Хакерлер ірі IT жобаларды іске асыратын GitHub веб қызметінің ресурсына соққы берген. Олар ойлап тапқан вирустың күштілігі соншалық секундына 1,35 терабайттық ақпаратты көшіріп алыпты. Міне осындай белгілеріне қарап, болжам жасаған ғалымдар кибер қылмыс атом қаруынан аса қауіпті болуы мүмкін дейді. Елбасының биылғы жолдауда айтулы мәселеге айрықша көңіл бөлуі де сондықтан. Президент мемлекет пен компаниялар жаңа технологияларды енгізіп отырып, өз ақпараттық жүйелері мен құрылғыларының берік қорғалуын қамтамасыз етуі керек деп жауапты органдарға жаңа тапсырма жүктеген. Соған сәйкес кибер қауіпсіздік Қазақстанның ұлттық қауіпсіздік стратегиясында көрініс тапты. Көзге көрінбес, ым-жымы білінбес жаулармен күрес жайлы тілшіміз Әсем Қабылбек әңгімелейді. Just for last week, in the case of the Federal Reserve, the central bank admitting cybercrime costs the US economy $100 billion a year. The president хакерлер қазақстандық есепшілердің 10,000-ға тарта құнды дерегін саудалап отыр. Кибер шабуылдың салдарынан balance.kz сайтын қолданушылар қиын жағдайға тап болды. Кибер қылмыс жаһан жұртына ортақ қауіп. Уақыт өткен сайын оның сипаты түрленіп барады. Қауіппен қауымдасса ғана күресу жеңілдемек. Әркім түрлі тосқауыл қойып әлек. Кибер қылмыстың зардабы ядролық қарудан кем түспейді. Бір ғана атом алапат жарылыс жасаса, хакерлер құпия ақпараттық жүйеге кіріп, залал келтіреді. Кез келген мемлекеттің экономикасын тұралатып тастау түгі емес. Microsoft-тың болжауы бойынша 2020 жылға қарай хакерлік шабуылдан әлемдік экономикаға келтірілетін шығын көлемі 3 триллион долларға жетеді. Бүгінде интернеттің игілігіне жүгінбейтін адам кемде кем, алайда сол арқылы қауіптің келетінін білетіндер аз. Детектив әңгімедегідей бөгденің аумағына заңсыз еніп, тіпті мемлекеттердің құпия ақпаратын иелену. Біздің айтып отырғанымыз кибер шабуыл. Жыл басталғалы елімізде 40-тан аса сайтқа хакерлік шабуыл жасалған. Бұл кибер шабуылдарды зерттейтін мониторинг жүйесінің мәліметі. Сайттардың барлығы KZ домендік кеңістігінде орналасқан. Шабуылға ұшырағандардың ішінде Алматы әдебиет үйі мен Казахтур компаниясының сайттары бар. Шабуыл .gov мемлекеттік аймағында тіркелген сайттарға да жасалады. Қауіпті компьютерлік вирус те тыйылар емес. На самом деле они уже удалены. Майнер вирустары толығымен жойылды. Қауіптің алдын алмағанда бұл ақпарат ресурстарының жұмысы тоқтап қалатын еді. Дегенмен жағдай тұрақталды. Бұл өз кезегінде ғаламтор сайттары үшін үлкен сабақ болды. Арқаны кеңге салуға әлі ерте. Қауіп сейілгенмен жағдайдың тағы қайталанбасына кім кепіл? Хакерлер ақпарат порталын қолданушылардың жеке деректерін алып, электронды ақша жасамақ болыпты. Алайда арам ойы іске асқан жоқ. Жиі шабуылға ұшырайтын сайттардың қорғалу деңгейі өте төмен. Сондықтан веб-портал иелері кәсіби IT маманның көмегіне жүгінбесе жағдай қиын. Сапалы дүние қалтаға салмақ салады. Сайт күтімі қаржыға тіреледі, үнемдеймін деп бармағын тістегендер қаншама. Сайттың бұзылмауына, сайттың құламауына жақсы күтім керек. Өйткені күтімсіз ештеңе болмайды, әрқашан жаңартып отыру керек программаны, және де әрқашан жүктеп алып отыру керек сайтты уақытында. Немесе бір жетісіне бір рет. Заманына қарай амалы. Криптовалютаның қарқын алуы майнингті интернетке тәуелді етті. Яғни электронды ақша жасау үшін үздіксіз интернет қажет. Желі арқылы бөгденің интернетіне қосылып, оның жылдамдығын өзіне жұмыс істетеді. Олжас Сатаев басқаратын орталықта қызу жұмыс. Мониторға секунд сайын кірпік қақпай қарау қажет. Мұндағы мамандардың міндеті отандық сайттарға желі арқылы жіберілетін кибер шабуылдарды анықтау.
На данный момент в мониторинге находится. Монитордағы сайттардың саны 130492. Олардың арасында мемлекеттік сайттар көп. Мына сандарға зер салсаңыз, порталдардың қазіргі ахуалын көресіз. Сырттан шабуыл жасалса, бірден белгі береді. Қауіп төнген сайттардың жұмысын сырттай бақылап, иесіне дереу хабарлаймыз. Қазіргі уақытта мемлекеттік 8 органның сайтынан қауіпті вирус табылды. Ішкі мүдде дөңгеленген дүниедегі соғыстар бұрынғыдай әскери техниканың не сарбаздың емес, соңғы технология және интернеттің көмегіне жүгінеді. Алпауыт мемлекеттер бір-біріне жасырын шабуыл жасап, зардабын тартып отыр. Қазақстан ішінде ақпаратты қауіпсіздік өзекті. Әсіресе мемлекеттік мекемелер, банктер аса сақ болмаса, опық жеуі мүмкін. Хакерлер бөгденнің есеп шотындағы ақшаны иемденіп, деректер базасындағы ақпаратты әп-сәтте жоя алады. Первым клиентом, естественно, были банки. Орталық жаңадан ашылғанда бірінші болып банктерден тапсырыс алдық. Мемлекеттік органдармен салыстырғанда екінші деңгейлі банктер ақшадан бөлек халықтың сенімін жоғалтудан қатты қорқады. Былтыр күзде отандық екі банкке жасалған хакерлік шабуыл көптің есінде. Бір мезетте бірнеше елден келген соққы онлайн банкинг қызметіне кедергі келтірмек болған. Негізі екінші деңгейлі қаржы ұйымдары өз қауіпсіздігін өздері қорғауы тиіс. Оларға ұлттық қауіпсіздік комитеті мен бас банк көмектесті. Қаржы нарығын реттеуші орган осыдан соң қауіпсіздікті бірден күшейтті. Кибер қорғау бөлімшесін ашты, алайда шабуыл әлі де толастар емес. Қазіргі уақытта біз ұлттық банк пен екінші деңгейдегі банктер арасында кибер қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелері бойынша ақпараттық алмасу жүйесін реттедік. Күн сайын мыңдаған шағын шабуыл жасалады. Алайда оларды әдеттегідей қандай да бір зиян келтірместен қолда бар қорғау жүйелері тойтарады. Бұдан басқа біз басқа елдердің орталық банктерімен тәжірибе алмасамыз. Ресейдің орталық банкінің қаржы орталығымен іскерлік қарым-қатынасымыз жақсы. Жалпы өңірлердегі жағдай мәз емес. Облыстық аудандық деңгейдегі кез келген сайттың қорғаныс деңгейі төмен. Өйткені портал жұмысын реттейтін маман әкімдіктердің штатында қарастырылмаған. Хакерлік шабуылға жиі ұшырауының басты себебі осы. Ал жұмыс қойын іске асыратындардың көздегені не? Сайтқа атака жасалады, егер өздері сол сайттан бір пайдасын табу үшін, әрине, жеке бір ақпарат болсын, жеке адамның өзінің ақпараты болсын, почтасы болсын, тағы да басқа керек ақпарат үшін жасалады деп ойлаймын. Және де басқа да компаниялар, егер өзінің бір товарларын сатып, өзінің өнімдерін сатып нететін болса, олар енді бұл нарықта өздері ғана емес, басқа да бәсеке компаниялар оны жасауы мүмкін. Былтыр Қазақстан әлем бойынша кибершабуылдарға ең жиі ұшырайтын мемлекеттердің ішінде 6-шы орынға тұрақтады. Былайша айтқанда, киберполигонбыз. Заң бұзушылықтың өрши түсуіне интернет қолданушылар санының көбеюі де себеп. Қауіпті сейілту үшін Қазақстанның кибер қалқаны тұжырымдамасы әзірленді. Бірінші кезең 2017-2018, ал екіншісі 2019-2022 жылдарды қамтиды. Құқықтық реттеу кезек күттірмейтініз, өйткені заңнама осал. Қауіпсіздік пен кепілдік жоқ жерде мемлекетке сенім болмайтыны рас. Еліміз кибер қылмыспен күресуге 7,4 миллиард теңге бөліп отыр. В этом году в рамках там киберсчета, да, у нас изменяется некоторые законодательства. Биыл кибер қалқан тұжырымдамасы аясында бірнеше заңға өзгерістер енгізілмек. Соның ішінде хакерлік шабуылдан кейін сайттың жұмысын уақытша тоқтату жөнінде ұсыныс бар. Порталға кірген қолданушы вирусты оңай жұқтырып алады. Сондықтан бастаманы қолдаймын. Өйткені біздегі мекемелер өз сайтына жауапкершілікпен қарамайды. Шабуылдан келетін залалды бірден түсінбейді. Хакерлер 15 пен 25 аралығындағы өз үшін бағдарлама жасайтын жастар, үлкен қаржылық ресурстарға ие күштер. Кибері сайтты құрған адамның қателігін табу арқылы өз ойын жүзеге асырады, бопсалайды. Компания немесе банктің жұмысын тұралатып, өздері зақымдаған компьютерлерді қайтадан орнына келтіру үшін ақша сұрайды. Оған Иран мен Украинадағы жағдай мысал. Қазір әлемде жаңа вирус түрлері 11 есеге көбейген. Бұрын сайттарға әр 2 минут сайын шабуыл жасалған болса, енді әр 40 секунд сайын шабуылдайды. Ал жеке пайдаланушыларға 10 секунд сайын соққы беріледі екен. Шегі жоқ, мылтықсыз майдан. Көздегеніңді жұдырық жұмсамай сұлатасың. Қазақстан на данный момент это, скажем так, такая тестовая площадка для хакеров. Қазақстан әлемдік хакерлер үшін нағыз сынақ алаңы. Біздегі қорғаныс тым әлсіз, жүйені бұзып кез келген ақпаратты алу түк қиындық тудырмайды.
Түркия, Израиль және Палестинадағы хакерлар біздің ресурстарға жиі шабуыл жасайды. Діни, террористік сипаттағы бейне жазбаларды сайттарға жариялайды. Өкінішке орай біздің нарықта маман тапшы. Осы орталықта 30 адам жұмыс істейді. Шын мәнде 100 болуы керек. Оқу бітірген студенттер бірден шетелге кетеді. Тәжірибемен оқу бөлек әңгіме. Өз мамандарымызды баулып, тәжірибеге мән береміз. Бұрынғыдай қаптаған құжатты қалтаға салып жүретін кездер келмеске кетті. Елімізде электронды үкімет, үкімет азаматтар үшін сияқты жүйелер қалыптасты. Тұрғындар туралы деректер электронды жүйеде сақталған. Ендігі міндет жүйені кибершабуылдан қорғайтын әлеуетке ие болу. Әсем Қабылбек, Айдос Меделбеков, жеті күн.